нанотехнология кіріспе пәні бойынша 10-ші дәріс, дәріс тақырыбы фотонды кристалдар, оптикалық асқын торлар. Дәріс жоспарында қарастыратын сұрақтар. Бірінші, фотонды кристалдар. Екінші, бір өлшемді, екі өлшемді және үш өлшемді асқын торлардағы дифракция. Үшінші сұрақ, аймақтық теория. Төртінші, фотонды кристалдарды алу. Асқын торлар, кристал суперлеттик, дене қасиеттері сипаттайтын физикалық шамасы, магниттік, электрик қасиеттері, серпімділігі және тағы басқалары. Әр түрлі болатын, периодты түрде алмасатын аймақтары бар қатты денелер. Осы аймақтардың өлшемдері мен олардың арақашықтығы атомаралық арақашықтан анағұрлым үлкен болады. 1962 жылы академик Келдыш асқын торының аумақтық құрылымын қарастырды. Бір осі бойынша периодты қабатты құрылым, бір өлшемді, бірді, асқын тор деп аталады. Қабатты құрылым, бірді, магниттік асқын тор болып табылады. Кезектесіп, алмасатын қабаттар магниттік қасиеттерімен ерекшеленеді. Екі өлшемді, екіде асқын тордың мысалы. Жартылай өткізгіштің беттігінде өткізгіштік туннельдік түрі бар, тосқауыл қабаттармен бөліктілген кванттық шұңқырлардың жүйесі. Мұндай беттік құрылымдарда периодты түрде екі бағытта электрик қасиеттері өзгереді. Үш өлшемді 3D асқын торда. Үш бағытта периодты қайталанатын физикалық қасиеттері әртүрлі өлшемдері бірдей аймақтар болады. Бір өлшемді, екі өлшемді және үш өлшемді асқын тордағы дифракция аумақтық теориясы. Фотонды кристалдар, фотоник кристал бұл электромагнит толқындарының сыны коэффициенті периодты өзгеретін оптикалық асқын торлар. Жалпы физика курсында дифракциялық тор және онда жарықтың интерференция шарттары қарастырылады. Тор құрамындағы абсолютті мөлдір емес және абсолютті мөлдір аймақтар алмасып тұрады. Әр түрлі N сыны коэффициенттері бар аймақтарды периодты түрде кезектестіріп дифракция эффектісін алуға болады. Бұл жағдайда N шамасын өзгертіп, интерференция шарттарын басқару қосымша мүмкіншіліктері пайда болады. Дифракция периодтік торда байқалу үшін түскен электромагнит сәуленің лямбда толқын ұзындығы тор периодымен салыстырмалы болу керек. Мысалы, кристалда дифракция құбылысы атомаралық қашықтықта жақын толқын ұзындығы бар рентген сәулелер үшін байқалады да, ал электромагниттік тербелістердің көрінетін диапазонында байқалмайды. Кристалдық немесе аморфты қатты дене негізінде көрінетін диапазонда немесе инфрақызыл аймақтағы толқын ұзындығымен салыстыруға келетін периоды бар жасанды дифракция торды қалыптастыруға болады. Бұл үшін қатты денеде периодты қайталанатын әртүрлі сыны коэффициенттері бар аймақтарды, яғни оптикалық асқын торды немесе фотондық кристалды алу керек. Фотонды кристалды құрайтын объектілердің арақашықтары негізгі ортаның атомаралық қашықтарынан анағұрлым үлкен болады. Оптикалық диапазон үшін 1000 есе. Фотондық торлар барлық нано құрылымдар сияқты атомдық кристалдық торлар мен макроскопиялық жасанды периодтік құрылымдардың арасындағы көлемді толтырады. Сыну коэффициентінің периодты өзгеруін 1 2 немесе 3 өлшемді түрде жасалынады. Сонда 1D, 2D, 3D фотонды кристалдар алынады. Суретте көрсетілген. Дифракциялық тор бір өлшемді фотонды кристалға, 1D құрылымға сәйкестенеді. Әр түрлі оптикалық қасиеттері бар қос материалдың жұқа параллель қабаттардан құрылған конструкциясы 1D құрылымы болып табылады. Мұнда қабаттардың қалыңдығы қарастырылатын электромагнит сәуленің толқын ұзындығына шамалас, ал ауданы макроскопиялық өлшемді болу керек. Бір өлшемді торға қарағанда екі өлшемді дифракциялық тор 2D құрылымы үшін интерференция максимум шарты күрделі болады. Тор жазықтығына параллель орналасқан экранда сызықтардың алмасуының орнына ақшыл нүктелер жүйесі алынады. Үш өлшемді дифракциялық торда 3D құрылымда интерференция максимум шарты кеңістіктегі барлық бағыттарда берілген толқын ұзындығы үшін орындалмауы мүмкін
Мұндай торда кейбір толқындар таралмайды. Осылай, тыйым салынған фотондық аумақ туралы ұғым қалыптасады. Бұл жағдай қатты денедегі аумақтық теориясындағы электрондар үшін тыйым салынған энергиялық аумаққа ұқсас. Электромагнеттік толқындар үшін тыйым салынған аумақ Photonic Band Gap ұғымын теорияға енгізген Яблонович пен Джон 1987 жылы. Электрондар мен фотондар үшін тыйым салынған аумақтардың пайда болуының себебі де бір. Периодты қайталанатын қасиеттері бар ортада толқындардың таралу шарттары. Классикалық аумақтық теориясына ұқсас фотондық кристалдар топтарға бөлінеді. Өткізгіштер, изоляторлар және жартылай өткізгіштер. Көрінетін жарық үшін фотондық өткізгіштерде рұқсат етілген аумақтар кең. Оларда жарық үлкен қашықтықтарға жұтылмайды. Фотондық изоляторларда тыйым салынған аумақтар кең болады, ал фотондық жартылай өткізгіштерде ені шағын болады. Мөлдір емес орталарда жарық энергиясы жұтылып, жылу энергия ауысады. Фотондық изоляторлар жарықты жұтпайды, оларда жарық таралмайды. Классикалық жартылай өткізгіштердегі донорлық және акцепторлық деңгейлерге ұқсас, фотондық кристалдардың тыйым салынған аумағында энергиялық деңгейлерін қалыптастыруға болады. Фотондық кристалдың кейбір элементтерінің орнында пайда болған қуыстықтар олардың жіп тәрізді қуыстықтарға жинақталуы және өзгеше сынық көрсеткіші бар затпен элементтердің толтыруы сынық коэффициентінің локальды өзгеруі. Мұндай қоспалық өткізгішке сәйкестенеді. Жіп тәрізді қуыстықтар әртүрлі пішінге ие, жарықтың идеалды өткізгіштер болып табылады. Жарық қуыстықтардың бойымен тоқ сым бойымен өткендей болады. Оптоэлектроника. Қазіргі таңда оптоэлектроникада электрондық және фотондық рұқсат етілген және тыйым салынған аумақтар бірге қарастырылады. Егер электрон мен кемтіктің рекомбинация энергиясы, фотонның энергиясы тыйым салынған фотондық аумаққа енетін болса, олардың фотон шығарып рекомбинациясы болмайды. Бұл жағдайда қоздырылған атомның өмір сүру уақытын ұлғайтуға болады. 1912 жылы үш өлшемді тор ретінде кристалл алынып, 0,1 нанометрге дейін диапазонда толқын ұзындығы электромагнитік шкаладағы рентген диапазонына сәйкестенеді. 1915 жылы кристалдардың рентген құрылымдық анализ әдісін дамыту үшін Гейнер және Лоуренс Брекеттер Нобель сыйлығына иеленді. Ал 1962 жылы Лоуренс Брек лабораториясында өткізілген зерттеулердің Перутс авторлары Перутс және Кендрю, Уотсон және Брик кейінгі Нобель иегерлері атанды. Сол зерттеулер нәтижесінде гемоглобин, миоглобин және ДНК құрылымдары анықталды. Тыйым салынған аумақ Stop band. Толық болмауы мүмкін. Кейбір бағыттарда осы жиілікті электромагнит толқындар таралады. Толық тыйым салынған фотондық аумақты алу үшін фотондық кристалды құрайтын периодтік аумақтардың сыну N1 және N2 көрсеткіштерінің қатынасы, олардың өлшемдері мен формасы, кеңістікте геометрия орналасуы өзгертіледі. Көрінетін жарық диапазонындағы инфрақызыл және ультракүлгін аумақтардағы толқындар үшін асқын торларының жасау техника жағынан қызығушылық тудырады. Толқын ұзындығы лямбда 1,5 микрометрге бар инфрақызыл аймақ телекоммуникациялық техникада қолданылады. Асқын торды жасауда мынадай қиыншылықтар бар. Біріншіден, асқын торының периодты қайталанатын аумақтар микрон өлшемді болу керек және белгілі бірдей қашықта орналасу керек. Екіншіден, матрица мен асқын торының аймақтарындағы сыны көрсеткіштерінің айырмашылығы үлкен болу керек. 1989 жылы электромагнит толқындарының миллиметр диапазоны үшін бірінші жасанды асқын торды Эли Яблонович жасап шығарды. Яблоновит бұл 1 мм диаметрлі және арағаштығы шамамен 1 мм каналдары белгілі бұрышта бұрылғанған сыны көрсеткіші 3,16-ға тең диэлектриктен жасалған білік. Каналдардың қиылысу периодты қайталанатын қуыстықтарды қалыптастырады. Толық тыйым салынған аумақты алу үшін
Фотондық кристалдың құрылымы кубтік жақпен центрленген торға сәйкестену керек. Және оны құрайтын шариктер шамалы майыстырылған болу керек. Ябланиттегі каналдардың қиылысуы дәл осылай көрінеді. Фотондық кристалдарды жасау жұмыстардың көбісінде модель ретінде опалдың кластерлік асқын торы қолданылады. Опал табиғи фотондық кристал болып табылады. Мұнда атомдарға қарағанда үлкен болып көрінетін силициум О2 кремнезиумы периодтық торды құрайды. Суретке қараңыз. Опалдың кластерлік тор кремнезиум қара жасыл түспен белгіленген А суреті және опал құрылымынан реплика алу модельдері опалдың инверсиялық торы Б суреті. Жүздік нанометр өлшемді ірі кластерлер, ұсақ кластерлерден құрылуы мүмкін. Кремнезиумның шариктер негізінде силициум О2 құрылған гель тәрізді затқа батырылған. Опал дау, опал тасының түрінде түстердің сипатты комбинациясы. Сфералар арасында көлемді алып тұрған матрица 25% құрайды. Опалдың түрін гидрофанды суға салғанда матрицаның құлыстықтары тумен толтырылады. Сонда тас жартылай мөлдір болады. Опалдың кремний репликасын алғанда микроскопиялық сфералардың орнына матрицада қуыстықтар алынады. Олардағы ішкі көлемін өңдеу, сыну коэффициенттерімен өзгертуге, яғни фотонды кристалдың қасиеттерін басқаруға болады. Қазіргі таңда тығыз орналастырған фотонды кристалға сфералық микробөлшектерінің жүйесін өзінің жинақтауының бірқатар әдісі ұсынылған. Сұйыққа батырылған кварцтық және полимерлік микросфералар капиллярлық күштер есебінен белгілі қашықтықта орналасқан жасанды жырашықтары сурет А бар төсеніштің жоғарғы жағына көтеріледі. Содан соң сұйық бұландырылады және сканерлеу электрондық микроскоп реттелген құрылымдардың пайда болуын тіркейді Б суреті. Бұл нанотехнологиядағы төменнен жоғарға процесінің үлгісі болып табылады. Фотондық кристалдарын алу басқа әдістерге микроэлектроникада дамыған литография әдісінде негізделген және жоғардан төменге процесіне сәйкестенеді. Бірінші жағдайда үш өлшемді голография көмегімен полимерлік фоторезистте болашақ фотондық кристалдың үш өлшемді кескіні алынады. Сосын ерімейтін формаға айналған қарқынды сәулелендіруге ұшыраған учаскелерден улауымен полимер кетіріледі. Басқа вариантта кремний жолақтардан текшеленген отын алынады. Айтарлықтай, неғұрлым пайдаланатын электромагнит сәулені жиілігі жоғары болса, толқын ұзындығы төмен болса, соғұрлым кең тыйым салынған аумақты үш өлшемді фотонды кристалды алу қиын болады. Оның себебі шағын периодты асқын торды және N1-N2 коэффициенттерінің қажет үлесуін жасауға техникалық мүмкіндіктер аз болады. Атомды кристалды торларда N вариациялары аз болады. Сондықтан рентген спектрінде тыйым салынған аумақтар тар болады және ешқандай рөлді атқармайды. Келесі слайдта ұсынылатын әдебиеттер тізімі және де келесі слайдта студенттерге қойылатын сұрақтар. Біріншіден, қандай қатты денеде әртүрлі болатын электр қасиетті периодты түрде алмасатын аймақтар бар. Екінші сұрақ, қандай денеде түрлі сынып коэффициенттері бар аймақтарды периодты түрде кезектестіріп дифракция эффектісін алуға болады. Үшінші сұрақ, фотонды кристалдың алуында техникалық қиыншылықтар қандай. Төртінші, ябланевитті не үшін жасайды. Бесінші сұрақ, сфералық микробөлшектер жүйесінің өзіндік жинақталуы процесі. Тыңдағандарыңызға рахмет.